Qasım Qaysenov kentinde Ulan Audandağı birinci biznes ortalığı açıldı. Endi Audan tırgındarı özlerine kajet kizmet türleri boyunca arnay mamandarga jügüne alat. Mında şaştaraz ve notarius kizmetine deyim bar. Barlığı bir jerde. Sonmen qosa atalmış mekeme halka kizmet körsetu ortalığına karama qarsa ıngaylı jerde ornalasqan. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Улан ауданының орталығында Султан Әмбебап бизнес орталығы ашылды. Оның ерекшелігі тұрғындарға ең қажет деген қызмет түрлері бір жерге шоғырланған. Бізде атамекен осында отырады, осы бизнес центрімізде нотариус деген, кредит товарищество, айыртау несие деген, олар бәрі халық үшін, халықтың жұмысын істеу үшін осында отырған мекемедер. Аталмыш жиынға қатысқан аудан әкімі Ренат Құрманбаев кәсіпкерлерді бизнес орталықтың ашылуымен және ұлық мерекемен құттықтады. 30 жыл бұрын алғаш тәуелсіздіктің жылдары бизнес қалай болады? Жұмыс қалай болады? Көбі біздің әйел азаматтарымыз ала дорбаларын алып базарға барады. Өйткені табыс жоқ, жұмыссыздық пайда болды. Hazırlık tanıdım ne? Jumusun közü öte köp. Jumus deyin desen, memleketik tarafından öte köp поддержка berip jatır. Bizim şarı ozaltar yılgı jıl 1,5 milyard denge subsidiya aldı. Bizim şarı ozaltar, audan boyunca. Бизнес орталықта аудан басшысы мен орталық директоры салтанатты түрде ашты. Бұл өз кезегінде жергілікті тұрғындар игілігі үшін мекемеде атқарылатын ауқымды жұмыстар бастауының нышаны болмақ. Арай Нығметоллақызы, Анна Коцарева, Асхат Ордыбаев, Алтай Ақпарат.